Жақынан да бірер ақпар, Еуропаға кибербуллингпен күрес туралы ортақ заң керек. Еуропарламент депутаттары осыны талап етіп жатыр. Себебі қарт құрлық елдерінде әлеуметтік желіде тәлімжеттік жасау күшейген. Бір ғана Германияда соңғы 3 жылда елдегі 11 миллион оқушының 2 миллионы кибербуллингке ұшыраған. Салдарынан әр 4-ші бала суицид жасауды ойласа, әр 5-ші бала бойындағы үрейді ішімдікпен, есірткімен басуға әуестенген. Ирландияда өз-өзіне қол салған қыздың оқиғасы қоғамдық резонанс тудырып, үкімет кибербуллингке қарсы заң қабылдады. Енді әлеуметтік желіде өзгелерге қоқан лоқы көрсеткендер 7 жылға бас бостандығынан айырылады. Дәл осындай заң Еуропалық одақта қабылдануы тиіс, дейді мамандар. Қазір ғаламторда қоқан-лоқы көрсеткендер расизм, ксенофобия, сексуалдық сипаттағы зорлық-зомбылық баптар бойынша жазаланады. Бұл жеткіліксіз. Еуропа елдеріне ортақ кибербуллингке қарсы заң керек.